Араздасқан ағайындар неге бір-бірінен ат құйрығын кесіп жатыр? Ал шайқалған шаңырақтың қисайған керегесін қалай қалпына келтіреміз? Кінәласпай кешірімге қол созу үшін ашу мен ызаның қалай алдын алмақпыз? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы «Кім кінәлі» деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шариғат және фатуа бөлімінің меңгерушісі Сансызбай Құрбанұлы ағамыз және ақын республикалық Балдырған журналының қызметкері Құлкерім Елемес ағамыз. Ассалаумағалейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді Сансызбай аға, әуел сұрақты өзіңізден бастайық. Абай атамыздың мынандай тамаша бір сөзі бар екен өлеңде: «Аллы ішіңді айтқызбай біледі ойла, пендесіне қастықпен кінә қойма. Расыменен таласпа, мүмін болсаң ойла, айттым адамдық атын жойма» деген екен. Енді кез келген ұрыс керіс, ол жанияда болсын, ағайының арасында болсын, бұл бірінші кезекте осы бір-бірінің адамның кінә іздеуінен болады екен, бір-бірінен кінәласудан болады. Жалпы осы әдетке шариғат қалай қарайды? Бисмиллахиррахманиррахим, алхамдулиллахи раббил аламин, уассалату уассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, сумма амма баъд. Ассаламу алейкум, құрметті қадірлі көрермендер. Мына біреуден кінә іздеу алдын, біреудің айыбын іздеуден алдын өзіңнің айыбыңа қара дейді. Адам өзінің айыбына қара. Мына отбасында да ұрыс керістер көп болады жаңағы. Бұның барлығы бірінші адам өзіне жүктелген нәрсені орындау керек. Ұрыс қашан болады? Анадан талап етесің. Ананы істемедің ба, мынаны істемедің ба деп. Жоқ, шариғатымызда бірінші өзіңе жүктелген нәрсені орындадың ба? Ләхама кәсәбәт ва алейха мақтасәбәт дейді. Қоғамынан болсын, отбасыңнан болсын, ұлыңнан болсын, қызыңнан болсын, достарыңнан болсын, мемлекеттен болсын, сенің олардан ала тұрған нәрсең бар, соман бірге оларға бере тұрған нәрсең бар. Бірінші адам өзінің бере тұрған нәрселеріне қарау керек. Мен осы нәрсені беріп жатырмын ба? Осы жерде кемшілік жіберіп жатқан жоқпын ба? Өзіңе қарайсың ғой енді. Өзіңді кешіруге жақын тұрасың енді. Өзіңді ақтауға. Сондықтан басқадан да неғылмайсың жаңағы, айыпты сол кезде іздемейсің жаңағы. Ер жігітті міне әйелге үйленген кезде бір қызды алып келеді. Алланың атыменен бірінші не оған қамқор болу. Оның ішуі, жиуі, тұра тұрған үйі, оның киімі, оны бөгде еркектерден қорғау, оған кешірімді болу, ол не? Еркекке жүктелген нәрсе. Осы нәрсені орындағаннан кейін барып, кейін одан не қылу керек? Талап қылу керек сол кезде. Сонда не қылмайсың? Айыпты қарамайсың. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қоғамға айтқанда не деді? Абсус салам атиму таам силул архам ва саллу насу ниям тадхулул жанната бисалам деді. Адамдарға сәлемді жайыңдар. Мискіндерді тамақтандырыңдар. Туған туысқанның арасын жақсартыңдар. Адамдар ұйықтап жатқанда намаз оқыңдар, аман есен жұмаққа кіріп кетесіңдер дейді. Енді туған туысқанның арасын қалай жақсартамын десе, саған ол жамандық қылса, сен оған жақсылық қыл дейді. Саған ол бермесе, сен оған бер дейді. Ол араны үзіп қойса, сен не дейді, оған не қой дейді? Жалғап қой дейді. Міне, осыған көңіл бөлуіміз керек. Бәрекелді. Ал енді Құлкерім аға, жалпы адам өзі бірінші кезекте басқа біреу туралы жаман ойлауға бейімделеді деген. Жалпы бұл кінә іздеу деген, бұл адамда туа біткен сондай бір әдет пе, жоқ әлде бір өмірмен жүре қалыптасатын бір құбылыс па? Қалай түсінеміз оны? Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сансыз хаматтарым, мадақтар, Аллаһқа болсын, сансыз салауат пайғамбарым Мұхаммед мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямға болсын. Енді бұл шынында да бір өте бір маңызды сұрақ деп қарауға болады. Өйткені енді шынында да жаңағы кінәні адам өзіне іздеу, немесе біреуден іздеу. Енді бұл енді қазақ өзі бұны бастан ақ айтқан жаңағы, оны тіпті ауыррақ айтқан: пышақты өзіңе сал, ауырмаса кісіге сал деп. Бұл қазақтың танымы болатұғын. Бұл кәдімгі өзіміздің қасиеті, дінімізден шыққан таным болатұғын. Міне осы арқылы жаңағы қандай бір жағдайда да, мейлі қандай бір жағдайда да, алдыменен өзіңнің тазалығыңа қара деген. Бірінші жаңа имам бауырымыз айтқандай, жаңа бірінші адам өзінің беруге тиістісін бере алды ма,
өзі жаңағы осы істе қаншалықты таза. Бәрекелді. Ең әуелі осыған екінші адамды кінәлауға қаншалықты негізі бар. Негізінде адам баласының бір туа бітті қасиеті деп айтуға да болмайтын шығар енді. Бірақ қанша айтқанмен біз жерде екі үшті. Ол енді Алла Тағала біздің осы мінезімізді бізбен бірге жаратқан болса егер де, соны жаратты деп білеміз. Нәпсінің бір несі бар. Нәпсі ғой, қысқасы. Нәпсі болғаннан кейін бұл белгілі дәрежеде сізбен бірге тіпті туа бітті қасиеттің бірі болу бек мүмкін. Ал бірақ оны екі түрлі жағдайда. Біріншісі адам иманы арқылы, жиған білімі арқылы, тәрбиесі арқылы өзінде жаңағы жаман қасиеттің алдыға шығып кетпеуін қадағалауы керек бірінші. Бәрекелді. Ал енді осы шығып кеткен жағдайда оны енді жаңағы туа бітті бұл немесе менің жүрегеле қалыптасқан мінезім деп те ойлап қалады. Неге? Қоғамдық түрлі нәрселерге енді өмір болғаннан кейін адам сол қоғамменен бірге болады енді мысалы. Сондықтан ол жерде түрлі нәрселер адамның жүйкесіне тиеді. Осы жүйкеге тиюден, жүйкенің әлсіреуінен, қысқасы көп нәрсені өзіне жүктеп алудан және көп нәрсені қарсы жағынан көруден адам жаңағы осы бір өзінде әсілі бар нәрсені мінезді оны негізі тәрбиеменен басып ұстамай алдыға алып шығу арқылы бұны көбінде жүре бітті мына қоғамнан жұғып алған мінез деп есептеп қалады. Негізінде ол сөзсіз адамның өзінде бар нәпсісімен бірге дүние деп ойлаймын. Енді бұны жаңағы білім арқылы, тәрбие арқылы, ең бастысы сенім арқылы біздің дініміздегі шариғаттың үкімдері арқылы оны жан дүниемізге алып, соны біз өмір етіп сүріп, сол арқылы өзіміз тәрбиелеу арқылы ғана тыюға болады деп ойлаймын. Бәрекелді, мынандай керемет сөздер бар екен. Мұхаммеджан ағамыздың отбасы, осы кінәласпауға байланысты бір сөздерін оқып қалдым. Отбасын сақтаудың ең үлкен қағидасы ол кінәласпау дейді. Ер адам бұлттай ауыр мінезді болғанымен ашуының тарқауы жылдам, әйелінің жаңағы шыққан күндей шырайын сезінсе, нөсерлеткен жаңбырдай жақсылығын жасай бастайды. Еркектің еркек екенін сезініп еркелей білсе, әйел адам есті еркектен әйелді ентелей бермейді. Ал әйел адамның табиғаты шырмауық гүлге ұқсайды. Шырмауық гүл жерде жатса, жайқалып жапырағын жайғанымен көркейіп, көзге түсіп гүл жаймайды дейді. Ал сүйеніп өсетін түрі табылса, бірден бой түзеп құлпырып шыға келеді. Қауызынан гүл ашып, жақындасаң жұбаранқиды. Әйел адамда дәл сол сияқты арқа сүйейтін ардақты күйеу болса, соған бағынып, соның тілеуін тілей жүріп, қана Алланың мейірімінен шомылады деген екен. Енді Сансыбайға, қазақта керемет сөз бар ғой, дана халқымыз бір күндік ұрыс 40 күндік берекені қашырады дейді. Енді осы ұрыс керістің семьяда болатын әсіресе, ағайының арасында болатын ұрыс керістің осы қоғамдағы жиі кездесетін себептерін не тоқталып өтсеңіз. Әлбетте, жаңағы айттық қой жаңағы. Ер адам өзіне жүктелген нәрсені орындаса, әйел де жаңағы не қылу керек, өзіне жүктелген нәрсені орындау керек. Әйелді мысалға пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам айтты, әйелдің жұмаққа кіру оңай деді. Бес уақыт намазын оқыса, оразасын тұтса, ятты жерін сақтаса, күйеуі не қылса, не бойсынса. Күйеуі жаңағы не қылу керек, жаңағы күйеуінің разышылығын табу керек. Пайғамбар алейхиссалам сондай хадис айтты. Әгер адамның адамға сәжде қылуы мүмкін болғанда, әйелдерге бұйырар едім не дейді? Күйеуіне сәжде қылуды. Бірақ адамға адамның сәжде қылуы харам. Адам баласы мұсылман тек қана Аллаға не қылады? Аллаға сәжде қылады. Осы жерде бәрі жағдайда не түсінуменен қабылдау керек. Міне екі адам ұрысып қалса, шариғатымызда оның қайсы ақылды соған қарайды жаңағы. Бірінші біз десе көбісі қайсы шындықта, қайсы шындықта емес. Ақылды адам сол нерге алып бармау керек жаңағы ұрыс керіске. Төбелеске алып бармау, өзінге дұрыс бола тұрса да оның деңгейіне түсінбеу керек, оның деңгейіне түсінбеу керек. Осы кезде не болмайды, не ұрыс керіс болмайды. Әлбетте ұрыс керіс болғанда береке кетеді. Үйдегі мынау кішкентайлар жылап қалады. Бір үйде бір күн ұрыс болған үйде 40 күн береке кету. Сондықтан міне пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам үйге кірген кезде ассаламу алейкум деп кіріңдер. Міне осының өзі жаңағы ассаламу алейкумның өзі қандай жақсы. Жын жыбыр
отырғанда да жаңағы бісмилла деу жаңағы дұғада қылу жаңағы пайғамбар әлейхиссалам әрдайым робби шрахли садри ә бұл дұғалар жаңағы рәбім жүрегімді неғыла көр кеңейте көр жаңағы мұндай жағдайда адамның жаңағы күйі мінезі жақсы болып тұрса ол кішігірім нәрсеге не алмайды ашулана бермейді адамның өзінің мінезі сіркесі су көтермей тұрса әлбетте не болады жаңағы ұрыс керіс болады ол жаңағы ол адамнан болады шайтаннан болады адам ұйықтағанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деді шайтан үш түйін түйіп қояды деді оның жолы болмасын бүкіл кесір азанда адам тұрған кезде бісмилла дегенде біреу шешіледі дәрет алғаннан кейін екінші шешіледі намаз оқығаннан кейін не қылады үшінші шешіледі альхамдулиллахи роббил аламин аллаға мақтаулар айтқаннан кейін бұл әлемнің кеңдігі ә кең адамға бұл дүние ол кең тар адамға бұл дүние ол не тар біреудің кемшілігін іздеп ұрыс керіс ей не болып жатыр ол кімге боласың досқа күлкі дұшпанға таба боласың осы жағына не болу керек тереңірақ не болу керек қарау керек жаңағы нәпсі жөнінде айтқан жаңа ағамыз өткен адамның нәпсі құран-ы кәрімде аллах тағала уа нәпси уа ма сауаха фа алхамаха фужура ва тақваха дейді адамға нәпсі оның туралығына серт дейді оған жақсылықты да жамандықты да білдірдім де аллах тағала кім енді нәпсісін тазаласа ол құтылды ал нәпсін кім кірлетсе ол не қылды зиянға ұшырады әлбетте жаңағы ақыл айту оңай ғой бірақ мұны әрдайым амал қылып өзіміз жақсылыққа не қылуымыз керек ұмтылуымыз керек мұсылман адам бұл не жақсылықты тыныштықты жақсы көреді пайғамбар әлейхиссалам не деді әл муслим мән сәлим әл муслимуна мин лисани уа ядихи деді мұсылман деген кім дегенде оның тілінен қолынан басқа мұсылмандар зиян көрмесе оның әйелі де мұсылман баласы да мұсылман көршісі де мұсылман ағайыны да мұсылман ол тіліңменен біреуге зиян жеткізу деген ол ауыр нәрсе жаңағы сөз сүйектен өтеді ғой біреудің жүрегін жараламау керек мүмкіндігі болса мүмкіндігінше бәрекелді ал енді мынандай бір ғажайып оқиға болған екен құлкерім аға отағасы үйіне келеді үйіне келсе күнделікті қайтатын уақытында жұмыстан үйіне келеді үйіне келсе үйдің бәрі астан кестең кіреберістен бастап бәрі тас талқан перденің бәрі жұлынып жатыр жаңағы асханада тамақтың бәрі жиналмаған бағанағы балалардың бөлмесінде киімдер бұл ұры түскен ба әйеліме бір бәле болды ма деп ойлайды бір әртүрлі жағдай болады ғой енді қазіргі қоғамда деп үйіне кіреді жаңағы қорқып аяқ қолы дірілдеп жаңағы әйелі екеуі жататын бөлмеге кіріп қалса әйелі құран оқып отыр дейді тіп тыныштан ей не болып қалды демеймін мен мынаның бәрі не болып жатыр десе әйелі айтады дейді сіз күнде кешке келген кезде не істедің бүгін деп айтушы едіңіз ғой мен бүгін ештеңке істеген жоқпын деп айтады дейді жаңағы қаншама нығет кейде байқай бермейміз ғой өйстіп ал енді құлкерім аға қыл өтпестей татулықты бір ашуға сатпас болар деген екен мұхтар әуезов ағамыз енді осы жанұяда болатын жанжалдың ең басты себептерінің бірі бұл ашу ашуға себеп болатын нәрселердің бірі ол бір бірімен кінәласу енді осы бір бірімен кінәласып жатқан отбасылар осы бізді қазір көріп отыр сансызбай аға сіз де құлкерім аға осы кінәласып жатқан отбасыларға бір кішігірім насихаттарыңызды ашуланбауға байланысты насихаттарыңызды айтып отырсаңыздар кінә кімнен емес кінәні менен деп ұғу әрбір жаңағы мұсылман адамның міндеті болып тұр ғой қысқасы сол биікке қарай ұмтылу керек болып тұр ғой енді бұл мұсылман бауырларға қаратылған сөз бұның бәрі ал енді біздің қазір қоғамда әлхамдулилла мұсылманбыз әрине халық бүтін халқымыз мұсылманмын деп айтады бірақ осы мұсылманның толық шартын біле бермейді жасыратын түгі жоқ сондықтан ол жаңағы мұсылманмын дегенмен ғана іс бітпейді екен ғой оның бүтін шариғатынан тартып бүтін іліміне шейін игеру керек екен ғой ал енді мұсылмандықтан түк хабары жоқ бауырлар қалай қалады деп ойлайсыз ендеше сол жерде менің ойымша тура жаңағыдай кикілжіңнің дау жанжалдың бәрі тура сондай отбасында болып жатыр бәрекелді бәрекелді шайтанға жол беріп қойды иә шайтанға жол беріп ол тіпті шайтанға тіпті қысқасы жол бергенде ол қысқасы шайтанменен етене болуы да мүмкін емес керек десе осындай жағдайда оның я анасы я әкесі я бала шағасы ол діннен хабарсыз болса ендеше бұдан не туады біз бұны алдыменен мұсылмандық дегенді тура сол осы мұсылмандықтан хабар болмай отырған бауырларға білдіруіміз керек болып тұр бірінші бұл нақ біздің қоғамымызда қазіргі мәселе осыны білдірсек егерде білдірсек тіпті бастауыштық халде білдірсек осыны
Ал ондай болатын біз ары қарай соның көйін, ендеше расында да адам мен адамның арасында байланыс мынау екен ғой. Ердің міндеті мынау екен ғой. Әйелдің міндеті мынау екен ғой. Баланың міндеті мынау екен ғой. Құдай ау жаңағы бала әке шешеге бала түх деп айтуға болмайды деген Құранда осы бір ұлы сөзді қай бала білді екен? Осыны білген қай бала ең кемінде бір ашуы келе жатса, ол соны қайтарып алар ма еді деп ойлаймын. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның ашуларын келсе, үндемей қойыңдар, оған шыдамасаңдар, жатып алыңдар деген секілді хадис бар мысалы. Қысқасы, ашуға жол бермеу туралы қаншама хадис келіп тұр мысалы. Ілім жатыр дейсіз. Ал енді егер мына жерге ілім дінменен, иманменен жаңағы Құран мен хадис кіретін болса, шариғаттың тура жолдары, үкімдерінің барлығы тіпті соны бастаушық сәуияда білетін болса, қандай да бір мұсылман келгелі жатқан 10 күнә болса, соның ең кемінде 8-ін істемей қалуға тырысады. Бәрекелді аға, бізге хабарласқан екі бірдей қонағымыз бар екен тікелей эфирімізге. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен Атырау облысынан. Бәрекелді. Мен қайынге сұрағым, өмір болған соң әртүрлі жағдайлар болады ғой. Сондай жағдайлардың бірінде мысалы бір адаммен жаңағыдай ырыс керіс болса, сондай бір келіспеушілік болған жағдайда мен ана кісімен сол уақытта болған әңгімеден кейін біраздан соң мен өз өзіме келіп сабыр сақтап, Аллам сабыр бере көр маған деп жаңағы кісі өзімізге дұрыс болса да бірінші болып кешірім сұраймын. Бұл үлкен болсын, үлкен мейрамым болсын, өзіме кіші болсын. Бірақ мен сол кезде жеп жеңіл болып қаламын Алланың алдында да, адамдардың алдында да, Алла разылығы үшін деп өзім сұрағыңыз. Иә, өзімнің арым үшін жаңағы күнде түсінгенде өз өзіме есеп бергенде бүгін кімді ренжіттім, бүгін кіммен кімді жаңағыдай қиянат жасадым деген сияқты. Сол кезде өзіме өзіме есеп бергенде жеңіл болады маған ұйықтағанда да. Сол бірақ ол жаңағы мен кешірім сұрағанмен мен өзім жеңілдегенмен ол сыртта мысалы пендешілік қой, ол оны өзінікі дұрыс болмаған соң мен кешірім сұрады деген сондай сөздер естігенімде сыртынан айтылған жаңағыдай біртүрлі болып бәрекелді, түсінікті. Тағы бір телефонды қабылдай салайық аға, сұрақты естідіңіз ғой. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Менің сұрағым мынандай, кінә кімнен дейді ғой, өзіңді жөндемей өзгеге айтпа дейді ғой. Соның мағынасы қандай дейді? Соның мағынасы бізге енді бұлар қосылып жатыр ғой, мына жаңағы апамыз ба қарындасымыз ба, алла разы болсын, екі мұсылман ұрысып қалса бірінші кешірім сұрағанға не болады дейді, жәннат уәж болады дейді. Сондай оқиға да болған дейді, пайғамбар әлейхиссаламның немересі Хасан мен Хусейн ұрысып қалған кезде жаңағы Хусейн сен кішкентайсың, кешірім сұрасаң сұрамаймын деп жатып алған дейді. Кейіннен Хасан келіп кешірім сұрағанда Хусейн не болды, сенен үлкен еді ғой ағаң ғой, кешірім сұрамадың ба дегенде сол пайғамбар әлейхиссаламнан естідім, екі мұсылман ұрысып қалғанда бірінші кешірім сұраған, бірінші сәлем бергенге жәннат тиісті болады, ағама жәннат тиісті болсын деп соны мен неғылдым, күтіп отырдым. Өйткеніміз аға ағайын ешқашан біз неғылмаймыз, ажырап кетпейміз деді. Жаңағы бұл әпкеміз бе қарындасымыздың жақсы нәрсесі, бұл жаңағы хадиске амал қылғаны, мана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бір күні отыр еді, сахабалар бар еді, айтты, әзір араларыңызға жәннат тұрғыны кіреді деді. Сонда бір сахаба келді, сақалы несі су намаз оқыды, сол үш мәрте қайталанады негізі. Сонда Абдулла мен Омар бұл қайсы амалыменен жұмаққа кірді деп барады. Соған айтады, үйде біраз жағдай болып қалған еді, мен сіздің жаныңызда үш күн болсам дейді. Жаңағы адам ұрысып қалса пайғамбар ислам айтады ғой, үш күнге дейін неғып жүрсе болады жаңағы, өзін өзі басқанша, одан артығы болмайды. Сол үш күннен кейін айтады, бірінші дейді сізге сүйінші дейді, Аллах тағаланың елшісі сізді жәннаттылық деді. Бұл Аллах тағала бәрімізге нәсіп етсін жәннатты. Екінші, мен ондай ұрысып қалған жоқпын, осыны білу үшін менен артық намаз оқыған жоқсыздар, бізден артықша амал істемедіңіз, не істедіңіз десе, ол кісі деген ешқандай амал істеген жоқпын, мені көргенің деді.
Кет бара жатқанда айтты, Абдулла деді, мен істеген амалым деді, кешке жатар кезде мен айтамын, кім мені ренжісе, Рабы мен оның бәрін кешірдім, сен де кешір деп, жүрегімді таза сақтап жатам деді. Міне ол адамның болады, денсаулығы жақсы болады. Ол адам не? Керемет адам. Міне осында және бір хадис бар, көп адамдар садақа қылды, садақа қылды, сонда бір сахаби садақа қыла алмады. Сонда жаңағы түнде айтты, Рабым, мен сен үшін бере тұрған садақам жоқ, бірақ мен сенің разылшылың үшін, маған кім зұлымдық қылды, кім мені кешірді, мен соның бәріне қылмет кешірдім деді. Сонда таңертең пайғамбарымыз сасын айтты, міне соның қылған садақасы Алланың алдында бірінші мақұл болды, Алла соны не деді? Қабыл алды деді. Не нәрсе болсын жаңағы, бұл кешірімді болу, жаңағы кешірімді болу. Бәрекелді, бізге тағы хабарласқан телефонымыз бар екен, тікелей эфирімізге. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Мен Атырау қаласынан хабарласып тұр едім. Бәрекелді. Имамға қояр сұрағым, бағанадай мен негізі сабырлымын, бірақ енеммен бірге тұрмысқа шыққаннан кейін бірге тұрдым. Үлкен жанияда, содан енен кішкене мінезі бар кісі, бірақ үндемей 5 жыл шыдап, осылай үндемей сабырлық сақтап, анадай жолдасын намаз оқитын еді, бірақ өзім әлі тәубеге келіп оқыған жоқпын, бірақ сабырлық сақтап осылай ішімнен тынып жүргенде стресс алып қатты ауырып қалдым. Содан кейін жолдасым мені бөлек шықты, 2 жыл болып жатыр қазір бөлек шыққанымызға, бірақ енеммен араласпай қалдым. Ренжіп, бана, сіз маға сөйледіңіз, соның кесірінен үндемей ауырып қалды. Түсінікті, рахмет, рахмет, түсінікті, саспаға. Енді міне, тұры ғой, пайғамбарым саласырамнан сұрады, Айшанамыз. Ер жігіттің мойнындағы ақсы үлкен кім деген еді, анасы деді. Қайсы бір ер жігітке анасы, мен осы баламнан разы болдым, Рәбім, сен де разы болды, сен құда қалсы ол жәннатқа кіреді. Ал әйелдің дегенге де не деді? Ол әйелдің деді, күйеуі деді. Сондықтан күйеудің разышылығын табу, бұл кімге жүктелген нәрсе. Ал күйеуінің разышылығын қайықтан табасын, сол күйеуінің анасын разышылығын табуға. Жәрден беруін керек қой жаңағы. Күйеуінді, әгер мұны ол жаңағы енесін кешірсе, енесінің алдына кешірім сұрап баралса, еш нәрсесі кетпейді, неше алла. Мұны қарындасымыздың келін бола ма, қарындасы бола ма. Сонда не болды? Күйеуінде жұмақтық қылады, құда қаласа, өзі де не болады? Жәннаттық болады. Бұл енді кезінде мұны қазақта өте тәрбиелі болды. Әзір кезде көп осындай нәрсе. Қазақта не дейді жаңағы, қыз ұзатқан кезде тастай батып судайсың дейді жаңағы. Оғызды көшпенді болдық, кеткенен кейін қыз 10 жылдап, 20 жылдап төркініне келмеген жағдайлар болған аянышты. Әзір мұны Құдайға шүкір бәріне жеңілдік, бәрі мүмкіншілік жаңағы. Оған жаңағы тәрбие, ертен бұлдағы кекелінімізді не болады, ертен не болады, ене болады жаңағы. Қыз пайғамбар әлейхиссалам бекерге айтқан жоқ. Кім үш қызды жақсылап тәрбиелеп, жақсы жерге ұзатса, оған не болады, жәннат болады деді. Айтқан жоқ үш баланы деген жоқ. Үш қызды деді. Сонда бір сахаби сұрады, я Расулла, екі қызды ше деді. Екі қызға да сондай деді. Ана сұрауға ұялдым дейді, бір қыз десең, бір қыз да сондай. Үйткені қыз бірінші барған кезде, құс ұшқан кезде ұяда көрген алады дейді ғой. Барған кезде соның бірінші несін көрсетеді, бір ма? Екінші жаңағы оған келген ұрпақты не қылады, тәрбиелейді. Екі елдің арасын не достастыру. Қазақтың жігіттері батыр емес, қазақтың кезінде қыздары батыр болған, өзге жұртқа барады, келім болып, сәлем салып, сол жерге қызмет етіп, бірінші ол адамның қызы тәп-тәтті қыз, ертең бой жеткен, кейінен сүйікті жар, баратта сол жерден аруылы несі болады, анасы болады, халықтың анасы болады. Сондықта бұл қандай болсын жаңағы, ешкім анасы не қыла алмайды. Айыптан олмайды. Пайғамбар әлейхиссаламның алдына кеп сұрады, анамның мінезін нашар деді. Сонда не деді Пайғамбар әлейхиссалам? Сені туғанда оны мінезі қандай еді деді. Сені емізгенде мінезі қандай еді. Сенің жаңағы пұтыңды жуғанда мінезі қандай еді. Сондықтан оның мінезіне қаралмайды ғой енді. Бұл жерде жаңағы айналайын ба айтатын мынау қарындасымызға келініміз ба, бұл барып жаңағы енесімен не болу керек? Жақсы болу керек иншалла. Бәрекелді, тіпті бір келіннің жазған бір ғажайып сөзі бар екен аға. Мен дейді, келін болып түскен кезде, мысалы, мына ыдысты дұрыс жумапсың деген сөзді
енем айтады ғой дейді. Сол кезде егер дәл осы сөзді менің өзімнің туған шешем айтса, мен маған қалай қабылдар едім мен деп ойлаған күні ана сөз маған жеңілдейді дейді. Сол сәттен бастап мен енеммен ұрыспайтын болдым дейді. Ол да анасы. Сол мен мамам осыны айтса мен не болар еді деп айтты дейді. Мана жаңағы бір байқап жатқанымыз, енді келінді болып та жатырмыз ғой енді шынын айтқанда. Сонда ана келін келгеннен кейін расында да ана келген жерін, сол жердегі ата енесін тура өзінің әке шешесіндей егер де қабылдай алса, оның барлық айтқан сөзін қысқасы жаңағы әкем айтқан сөз, шешем айтқан сөз деп қабылдайды екен де, қысқасы жаңағы мәселенің бәрі шешіледі, қарапайым ғана шешіле салады. Енді осы әр үйдің келіні, осы ана, болашақ аналар, қыз бала өзінің қысқасы өзінің көгеріп көктейтін жеріне ұзатылып жатқанын соны білу керек екен бірінші. Қалай деп жүрді, қыздың ата енесі менен ұлдың ата енесінің орнында жаңағы әйелдің еркекке бағынуын бұйырғаны секілді, бұл жерде қыздың ата енесі менен ұлдың ата енесін бөлу керек қарау. Қыз жат жұрттық дегенде, қыз жат жұрттық. Сол жерде әрбір қыз, әрбір әйел, әрбір болашақ ана осы мәселені ажыратып алу керек. Мен енді мына жұртқа бардым деген. Бір қыз баланы өсіреміз, өсіріп отырмыз әзір. Осы күні тура қазір не деп отырмыз? Балам, сен ертең барған жеріңді көктететін сол елдің өскінісің. Сол елді көктетер, қысқасы сен сол елдің адамысың, қысқасы. Сен аманатсың менің қолымда. Жарығым, барған жеріңді көктет. Сенің сол жердегі ата-енеңді көктет. Разы қылуың, мына бізді әке шешең болған, бізді разы қылуың дейміз. Бұнда қалай да болмасын, ұзатылған әрбір ана барған жерінің адам екендігін жан дүниесімен сезіну керек. Екеуін тең қойып алса, бұл мәселе шешілмейді. Осыны жан дүниемізбен сезінуіміз керек. Ертең сөзсіз сіз де бала шағалы боласыз да, тура жаңағы ата-ененің, яғни келін әкеліп қолымызға, соған қызмет ете бастайсыз. Қысқасы қыз келін болып бару, ол сол жерді көктету, сол елдің адамы болып басып, дәл сол елдің адам екенін білу керек. Сондықтан бұл жерде өзінің әке шешесін тура ана әке шешемен дұрыс мына моральда жатқан барлығынан бірдей қойғанына қарамастан, сөзсіз ұлдың әке шешесі алдың орында тұрады. Оны заңды түрде мойындамайынша ешбір отбасы көгеріп көктемейді. Бәрекелді, бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мен атым Мирас, Алматыдан звондап тұрмын. Бәрекелді. Бір сұрақ бар еді. Әкемнің інісі бар еді. Ол тірі кезде нелермен жақсы болып қарым қатынастарымыз жақсы болған. Қайтыс болғаннан кейін қарым қатынастар өзілді де, бұған кім кінәлі? Бәрекелді. Енді әлбетте туыстың арасында мынау әкеңді құрмет қылу парыз болса, оның достарын, ағайындарын құрмет қылу уажып болады. Кішәкесі енді. Анаңды құрмет қылу парыз болса, оның нағашыларыңды құрмет қылу не болады? Уажып болады, оның достарын. Сондықтан бұл жаңағы кім әкесі қайтыс болғаннан кейін әкесінің достары менен ағайындары менен араны үзіп қойса, Аллах тағала онымен араны үзіп қояды дейді. Аллаху субхану ва тағала мынау жаңағы бүкіл әлемді жаратқан кезде дейді, туысқандық сезімі кетпей қалды дейді. Не болды саған дегенде, бүгін міне қорғаныс тілей тұрған, міне пана тілей тұрған кез осы болды деді жаңағы. Сонда Аллах тағала не деді? Осы жатыр үшін, бір жатырда жаттық, бір туысқан үшін араны үзбегенге мен оман арамды үзбеймін деді. Ал туысқанның арасын үзген мен арамды оны үзіп қоямын деді. Сондықтан мынау бауырымыз бар ғой, ол қайтыс болғаннан кейін ол ағасы болды, әкесі. Ол қайтыс болса, оның балдары менен, оның туыстары менен не қылу керек? Жақсы жақсы болу. Тіпті мінезі нашар болса да. Мінезі нашар болсын. Айтты ғой пайғамбар сылап, саған жамандық туыстың арасын қалай байлайды десе, өте ауыр. Араны үзіп қойса, барып жалғап қой дейді. Саған бермесе, сен бер дейді жаңағы. Бәрекелді. Ал саған жамандық қылса, жақсылық қыл дейді. Ана баланың ана жаңағы кісі кіші әкесі екен, әкесінің інісі екен де. Яғни ол тура өзінің әкесі. Әкесі ғой, иә. Сондықтан енді ол кісі әкең ретінде
Қысқасы сізге дұрыс болмай қалған жағдайда да сіз баласы ретінде оның ауылысын алдына мың баруға қақылыз. Бәрібір жақсылық жасай беру керек десеңші қарым қатынас түзбей. Тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, біз сізді тыңдап тұрмыз. Эфирдесіз. Айта беріңіз. Мына сақтың ойшыңызға бір сұрағым бар еді. Бәрекелді, айта беріңіз. Мына екі ағайын бауыр екі атаның баласы ғой. Екі атаның баласы арасында бір кикілжің болып қалды. Түрлі жағдайлар болып, содан кейін жаңағы ренжіпқан баланың апайы, енді ол да апайы ғой, сол кісі жаңағы менің бауырыма сүйттің, сен менің бауырыма бүйттің деп саған осындай болсын, осындай болсын деп артынан қарғыстар айтып тастады, сол қай болады екен деймін де, сол қарғыстан адам ана. Енді бұл екі бөле болып тұр ғой шамасы, иә. Бөле болып. Екі апаның баласы жаңағы бір біріне не қылу енді. Әлбетте енді қарғыс алмау керек, әлбетте алғыс алу керек. Дегенмен енді бұл қарғыс та бәрі жаңағы неме ғой, Алланың қалауымен болады ғой. Енді сөзсіз бұл қате одан кеткен болса, одан барып не қылу керек, тезірақ не кешірім сұрау керек. Жаңа ағамыз айтпақшы жаңағы, өзіңнің анаң да анаң, оның сіңлісі де анаң ғой жаңағы. Біреу анасына қызмет ете алмай қалған адам өзінің анасының апасына сіңлісіне қызмет етсе, сол анасына қылған қызметінің ен сауабын алады жаңағы. Ол бауырға ренжісе де не болсын, өзінің анасы үшін не қылу керек, оны не қылу керек, да? Кешіру керек қой. Бір азымаз деген бұл нәрсе дүние, бір ренжісіз бұл нәрсені бәріміз ұмытуымыз керек. Ертең Алланың алдында тұрамыз, ақыретіміз бар. Ол ақыретті біз не қылуымыз керек, не көбірек осыны ойлауымыз керек. Баяғыда бір ғалым танышпан кісі айтқан екен ғой, бір бірімен қарым қатынасын үзіп араздасып ұрысып өткен ағайынның екеуінің қабірі бірге жатқанын көрген кезде, бұл дүниедегі өкпенің бәрі бекер екен ғой деп соны түсіндім деген екен да. Ал енді аға, жалпы ажырасудың бұл бірден бір себебі ерлі зайыптылардың арасы суып кетеді. Ерлі зайыптылардың арасы суып кетеді. Осы не себеп болады негізі суып кетуіне ерлі зайыптылардың арасына? Мысалға байқасаңыздар, көп қазіргі ажырасудың негізгі себебі жаңа ене басқа деп жатырмыз, бірақ алғашқы 3 жылдың ішінде ажыраса деген. Біз өткен бағдарламамызда айтып жатырмыз, бағдарламамызда оны біз толық қамти алмай қалған етіміз, бұл осы тақырыпты тағы да алып отырмыз. Ажырасу алғашқы 3 жылдың ішінде болады екен. 3 жылдан ары отырса, ары қарата отбасы болып кетеді дегенде, оған дейін көбісі осы алғашқы уақыттың ішінде жаңағы бір біріне суып кетеді екен. Бір бірімен мысалға осы сүйем күйем деп тұрған адамдардың өзі көп ұзамай бір біріне суып кетеді. Мына балалардың бір 13 пен 16 жас аралығында, 12 мен 16 жас аралығында өтпелі кезең деген кезеңі болады ғой. Сол секілді мына отбасының жаңағы отбасылығы некенің де сол үйленгеннен кейін бір өтпелі кезең болады. Бәрекелді. Осы өтпелі кезең кейбіреудікі 3 жыл, кейбіреудікі 4 жыл, кейбіреу 5 жыл, тіпті әуел одан да созылып кетеді екен. Осы аралық өте қиын аралық екен. Өте қиын аралық. Қысқасы бір қыз келді, ол мүлде жат жұрттыққа келді. Өзі мүлде танып, өзінің жаңағы сүйген күйеуінен басқа ешкімді де танымайтын еді ол, шынын айтқанда. Сол бір жаңа жұртқа келді. Егер ол жерде 5 адам болса, 5 адам, 10 адам болса, 10 адам 10 түрлі мінезбен бетпе бет келеді. Тіл табысу керек, сыйысу керек, сыну керек. 10 адам болса, 10 түрлі мінезбен бетпе бет келеді. Оның мүмкін 3-і жаңағы келінді бірден жақтыруы мүмкін. Ар жағындағы 7-і жақтырмауы мүмкін. Бірісін жақтырмауы мүмкін. Тіпті бір қысқасы тіпті соның күлгенін де жақтырмай қалуы мүмкін. Адам баласы болғаннан кейін. Ол жерде лағнат шайтан барған шынын айтқанда, ол жерде неше түрлі жаңа үйлесу кезеңі болғаннан кейін жаңағы көбінде біз қазақ кішкене келінімізге кішкене сол келе қалған кезде көбінде жаңағы өзімізге үйлестіреміз деп кішкене ауырырақ жұмысқа сап қоятын да жағдайларымыз бар. Оны жаңағы түрлі жағдай көп енді. Сондықтан енді ол жалғыз болып бір үйге келгеннен кейін мен жерде көп адамның барлығының назары бір адамның үстіне түскеннен кейін енді сол бір адам мына 10 адамға да өзі қысқасы жауап беруіне тура келіп қалады екен. Міне осындай кезде жаңағы қыз бала қысқасы көтере алмай қалып жатады бұл мәселе. Ал осындай жерде өзінің жаңағы туысқандары көп нәрсені өздерінің ойына келмеген, қысқасы өздері қабылдай алмаған нәрсенің барлығын жаңағы күйеу ана келіннің күйеуін айтады. Қысқасы сенің келіншегің ана жері андай, мына жері мындай деп ол барып ана жақтан барып оған айтып жатады. Ал соныменен бұл қысқасы өте бір ауыр, қысқасы өте ауыр бір мінездермен бетпе бет келеді екен. Осындай кезде қиыншылық туындайды екен. Енді осы жерде менің байқауымша жаңағы сол үй әрбір отбасындағы
болашак келин алгалы отурган ар бир отбасы сол алатын келинге дайындык жасоо керек экен былайча айтканда. Осы келин менин кызым сыяктуу бала кой бул. Иштеңени де билбейтин агырпук балапан. Менин үйүмө келип түшүп жатыр. Кыскасы бул бир университетке келип окуган окуучу сыяктуу биздин үйгө келип жатыр. Сондуктан биз буга калай көмөктөсөмүз деп чыгуу керек экен биринчи. Осындай бир байланыштар болуу керек. Экинчи бир маселе, сосын энди казакта мындай бир ауыр сөз бар. Ишиме сыйган бала сыртыма да сыяды. Жаңа күндөй болгондан кийин ана кыз бала жалгыз болгондон кийин а келин. Сосын көп нерсени көтөрө алмай, өзү да ошондон сончалык дайын болуп келмейди отсын айтканда. Ол жас. Сондуктан көп нерсени турмуштагы маселе, жаңа келгендеги жаңа мүнөз маселесиндеги баарлыгы келип басына түшкөн кезде көтөрө алмай, көбүндө буну анасына айтып коёт экен. Сосын анасы оган жаңа кей балам барган жериңе балдай батып суудайсың дегенин ордуна ишиме 1-2-3-4 5 рет тыңдагандан кийин эй не болупту ишиме сыйган бала сыртыма да сыясың деп көбүндө сен ондой кылатын болсо алар өйтөтүн болсо бүт былай кылатын болсо былай исте алай исте дейтин маселелер туундай баштайт экен сүйтөт да ал ана бала ана жанагы көбүндө анасы жактан осы пикирди эшитип келеди экен да жанагы мына жерде он мүнөзгө чабуул жалгыз чабуул көтөт сүйтүп бул жерде кыскасы көбүндө жанагы ажырашуу тіпті өтө чогул ажырашууга келип жаткан коомдогу маселе осу экен энди буну чечүү үчүн тіптөөл мен ойлодум биздин мемлекетибизде баардык университет ачылды баардык факультеттер ачылды эндиши сонун ичинен ар бир университетте калай да бир пәнді ойлодум мен отбасына арнау керек сунгум келип отур осу немеде бир пәнді неге біз осы отбасы тәрбиесін арнамаймыз арнаулы ерлі зайыптының мәселесіне неге арнамаймыз сөйтіп біз мына болашақ отбасы әрбір қоғам өз отбасылардан тұрады енді жаңағы қазақта сөз бар дейді қатын алма қайын ал дейді құран-ы кәрімде дейді екі ерлі зайыптың ажырасып кетуіне қорқса дейді қыз жақтан бір жанашыр ұл жақтан бір жанашыр осы екеуі отбасы болсын деп әрекет қылса алар сөзсіз не болып кетеді от жарасып кетеді дейді жаңағы айтады құдадан ұят болады құдадан ұят болу үшін анау келіннің мінезіне көтереді жаңағы құдадан ұят болу үшін анау күйеу баладан жаңағы көпшіліктің арасында құдаменен қара бет болып қалмайық осы нәрсеге міне көп нәрсе жастар ажырап кетеді оның мысалы жаңағы тетеме өседі ғой ана өзінің күйеуін өзінің ағасындай немесе інісіндей соған ұрса кетеді төбелесе кетеді оның ол ағасы емес қой оған еркелейтін да көтеретін ол күйеуі ана өзінің қарындасындай көреді өзінің әпкесіндей оған еркелейді ал ол да оның еркелігін не қылмайды ол көтермейді ғой ол енді бұлар енді ағайынды емес бұлар ерлі зайып осыны не қылмау керек жастар ұмытпау керек пайғамбар мұхаммад алейхиссалам айтады ғой тункакумарали арба дейді жігіт үйленер кезде қыздың төрт нәрсесіне қызып үйленеді біреуі байлығына екінші мансабына үшінші сұлулығына төртінші оны иман жүздігіне бұл менің ыстыққа бірге күйе ма суыққа бірге тона ма менің ата анамды өзінің ата анасындай құрмет қыла ма деген мақсатта үйленсе екеуінің ортасында бір жақсы бір ортақ интерес болса ол не болады жақсы болып кетеді ал енді қыздарыңды сұрап келгенде дейді жігіттің екі нәрсесіне қараңдар дейді дініне қараң дейді екінші оның мінезіне қараңдар дейді сендердің қыздарыңды біреу сұрап келсе оның діні бүтін болса мінезі жақсы болса қыздарыңды беріңдер дейді бермесе жер бетінде үлкен не болады дейді опасыздық болады дейді ол оны жақсы көрсе оны не қылады құрмет қылады ал жақсы көрмесе құдайдан қорқып оны қорламайды осы нәрсе аманатқа жақсылап көңіл бөлсе мына ағамыздың айтып жатқаны міне көп мен елдерде болдық шетелдерде мынау жаңағы үйленерден алдын мешіттерде тізімін жинап қояды екен да бір апталық семинар болады екен отбасыға бейімдейді бейімдейді осы некемді қиям деп келеді ғой оны да құда қаласа мына орталық мешітінде мына имамдармен бір ақылдасып мына осы нәрсені біз бастайын деп жатыр жаңағы үйленем деген адамдарға не қыламыз біз осымыз ағамыз сияқты адамдар келеді жақсы енелер келеді апалар айтады ғой жаңағы жақсы семья болу үшін екі ақ сөзді біл дейді да әзір мақұл бір нәрсені айтса мақұл әзір басқа сөзді білме дейді осы осындай апаларымыз келіп оған үйретсе ағаларын үйретсек біз дін жағынан үйретсек жаңағы бір апта бола ма бір ай бола ма бұның өзі кейін некені қиғаннан кейін екеуі жаңағы жақсы болып кетеді оны имамдарымыз да қолдап отыр құда қаласа иншалла тамаша жаңалық екен бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар ассалаумағалейкум
эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мен Шымкент қаласына хабарласып тұрмын, жасым 13-те. Мен сұрағым, не, кейбір балалар ата-анасына көп қарсы сөйлейді де. Кейбір ата-аналар ата-анасына көп қарсы сөйлейді, оны қалай толтырса екен деймін де. Бәрекелді. Мына ақылды бала екен баламыз жаңағы. Ата-анаға не қарсы сөйлемеу керек мына. Мектептерде де мұны үйретіп жатыр мұғалімдеріміз. Соған қоса мынау жаздың күндері мына мешіттерге бару керек балдар. Мешіттерде де мына имамдарымыз бар, ата-ана несі. Және де жаңа отбасы жайында айтып кете тұрған нәрсе, әзір мынау ерлі зайыптың ортасында бір ортақ бір қызық нәрсе болу керек та. Олар бір пайғамбар әлейхиссалам өмір баянын бірге оқыса, пайғамбар әлейхиссаламның жұбайлары, өзіміздің қазақтың жақсы нелерін, өсиеттерін, мына біреуі индийский кино көріп, біреуі түркияның киносын көріп, біреуі достарымен келеді жаңағы. Және бір сөз бар енді бұл, жаңа психология тұрғысында жігіт адам дейді, 8000-ден 12000 арасында сөйлеген адам шаршайды екен. Сөйлегін кемейді екен. Әйел адам дейді 15000-ден 20000 сөйлеу керек екен. Ал жігіт адам көшеде сөйлесіп 12000-ді сөйлеп қояды. Ана әлі шыққан жоқ жаңағы. Көшеге шыққан жоқ. Оның әлі энергиясы ол 20000 сөйлеу керек жаңағы. Ол келеді де жаңа телевизорды кітап төңіледі. Содан кейін ұрсостан басталады. Қонақ келсе сайрайсың. Менің алдыма келгенде не бұлға болып қаласың, сөйлемейсің, айтпайсың. Міне, осы нәрсеге де не қарауымыз керек екен жаңағы. Бірақ енді Аллах қосылды ғой. Иә, сот қосылды. Құда қаласа мен Аллах тала перзент беріп жатыр. Мен әйелдер өзінің балдарымен не қылып. Екеуі арада мынау бір кітап оқыса. Сонда сол кітаптың келген жері қайерден келдік. Қызық оқиға. Пайғамбар әлейхиссалам отбасыма қандай жақсы болды. Сахабалар, табиндар, өзіміздің жақсы нелеріміз, иә? Осыларды үйге асығып тұрса да анау жаңағы келген жерден оқимыз дегендер түсінбеген міне ағаларымыз бар имамдар бар сұраса бірақ оны бала әдейлермен де бір жаңағы отбасы болып та бір нені оқып тұрса сонда үйдің бір біріне деген не болады қауыша түседі да жақсы болады жаңағы ал енді құлкерім аға жалпы мынандай бір керемет оқиғалар бар екен да бір көрші тұратын бір екі ерлі зайыпты кісілер бар екен мына кісілер күндірсе деген бір бірін ұрса береді, сонымен бір күні осында көршілеріміз дыбыс шықпайды ғой бір барып бір аңдайықшы депті екеуі сөйтіп жаңағыларды аңдыса жаңағы әйелі сырттан сиыр сауып келе жатты да бірдеңкені ұмытып есіктің алдына келген кезде сүтті қоя салады үйден жаңағы күйеуі шыға берген кезде есікті ашып жаңағы сүтті төгеді ғой мына кісілер қарап тұр аңдиды сол кезде жаңағы кісі ойбу мен мынаны ыңғайсыз болды ау мен төгіп алдым ау деп жаңағы не қылады сонда әйелі де ана жақтан келіп мен мынаны сүтті де қоймайтын жерге қойып мынау асығысып деп әркім кінәні өзінен іздей бастайды сол кезде ана кісілер айтқан екен да оппо біздің кетіп жатқан жеріміз осы қазаны жерде ана күйеудің орнында болғанда әй мына сүтті де осындай жерге адам қоя ма деп мен айтар едім анау әй есікті жөндеп ашпайсың ба деп анау айтар еді сонымен айқайып болар еді деген екен да сол сияқты әркім кінәні өзінен іздеу керек екен енді аға жалпы осы кінәласудың біз бағаналы бері айтып отырмыз ғой бір бірімен кінә іздеудің арты ажырасу қалып келеді енді осы біз ажырасуға тереңдей түссек жалпы ажырасудың алдын алудың қандай бір дәстүрлік сансызбайға шариғи бір нелері бар тетіктері бар қалай осының алдын аламыз не істесек болады тағы да тамаша ұсыныс айтып жатсыздар мысалға отбасы институты мешітте жаңадай ашылайын деп жатыр екен одан басқа тағы қандай шаралар қолдансақ болады қайтып алдын аламыз енді жаңағы негізінде біздің салт дәстүріміз мығым елміз шынын айтқанда кеше біздің кешеге дейінгі біз осы ажырасу дегенді шынын айтқанда білмеген елміз деп айтсақ егер де осы жер жүзінде осы ғасырдың басына дейін ажырасқандарды санап көрсе құдай біледі деп ойлаймын біздің халқымыздай ажыраспай бүтін болған халық аз шығар деп ойлаймын ше соны енді әке шешемізді осы бір 15 жыл ғана болды осы дүниеден өткеніне сонда сол кісілерде де болып жатады ғой жаңағыдай енді ептеп енді кейде бір кикілжің болып қалады өмір ғой ол енді өмір иә бірақ сол адамдардың бір кереметін байқайтынымыз бірінші бала шағам осы менің осы екеуінің ұрсысып қалған бала шағам біліп қойды ма деп соған алаңдап тұратыны байқалушы еді одан асып көршіге дауысым жетті ма деген жаңағы осыншалықты жаңағы қысқасы олар бірдемеге келісіп қалушы еді бірақ соны қысқасы
өздерінің арасында бітіруге тырысатын. Енді одан шығып кеткенде енді анда-санда байқап қаласың адам баласы болғаны. Соның өзіне біздің әке шешеміз қысқасы соған ұзақ бір соны ұмытқанға дейін өздерін бір қысқасы кінәлі сезініп жүруші еді. Балашағама мен бір өзімнің бір олқылық жерімді білдіріп қойдым ау деп ше. Осыншалықты нәрсе біздің салт-дәстүрімізден деп ойлағанбыз. Сөйтсек сол салт-дәстүріміздің ар жағынан барлығы біздің қасиетті дінімізден екен. Қасиет хақ дінімізден алып осыны алып келген екен қысқасы жаңа. Сонда енді қазақтың балдай батып судай сің деген бір ауыз сөзінің өзі қысқасы барған жеріне қызды қысқасы аманаттап жібереді ғой. Осы таяуда ғана бір оқиға болды менің енем мысалы, ә? Енем қысқасы жаңағы әңгіме айтып отырды. Сонда жаңағы бір кісінің енді көршісінің бір қызы жаңағы осы таяу замандағы әңгіме. Сонда енді ана бүйтіп енді әзірге кейбір нәрсеге келіспей, сол келіспеген нәрсесін бірден жаңағы ене анасына жаңағы телефон соққан ғой енді қысқасы. Мен тегі мына жерде тұра алмаймын деген секілді. Сонда жаңағы көршісі айтады дейді. Анасы көрші анасы. Жоқ балам, олай емес. Сен ықтияр боп барғасың. Ешбір сендерді зорлап бергеніміз жоқ. Қысқасы сен сол барған жеріңнің осы біздің аманатымыз болатынсың. Сол жерге біз жақсы ниетпен, жақсы пейілмен тойын жасап, қысқасы сондай сүйіспеншілікпен сендерді мейірімізбен ұзаттық. Енді сен өз жерде өздерің шешіңдер. Өздерің шешіңдер. Бұл нәрсені екінші бізге айтпаңдар қысқасы. Екінші айтпаңдар. Мындай сөзбенен маған телефон соқпаңдар деп қысқасы. Бәрекелді. Осындай қайырғаннан кейін енді айтады. Енді артынан да болған шығар ондай нәрсе, бірақ айтатын жері жоқ қысқасы. Ана жерде бір анасынан қысқасы мейіріммен қайтарған. Ей балам, сен сол жерде анасысың болашақ. Соның көкте төрісің сен. Сондықтан мындай сөзді айтпа деп осындай айтатын болса егер де әрбір анамыз. Бұл кешегі біздің қазақтың өте қысқасы иман жүректі халық болғандығының дәлелі болады. Қысқасы бұл зорлау емес. Өйткені ол жерде ол бұрын сүйісіп тиіскен жерде ешқандай зорлау болмайды ғой. Енді бір келіспей қалған нәрсені сенікі жөндемей қысқасы оны жаңағы бірінші сүйтіп қысқасы сол барып қалған жеріне балдай батып судай сіңуіне қызмет жасау керек. Осы институт қайтарып алып тұр қысқасы. Бәрекелді, бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, соны қабыл алсақ, аға сосын Сансызбайға қысқаша жауап берсеңіз, эфиріміз өз мәресіне жетті, сонымен аяқтаймыз эфирімізді құдай қаласа. Ассалаумағалейкум, біз сізді тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Атыраудан сұрап тұр едім. Асыл арна каналының ұжымына көптен көп рахмет айтайын деп едім. Алла сізге разы болсын. Амин. Сәл ашуланып қалып, мен сіздің каналыңызды қосып қойып қарасам, тіпті ашуымды басылады, жүрегімді орнына келеді. Бәрін кешіруге тырысамыз. Сол себебінен студияда отырған қонақтарға да көп-көп рахметімді айтам. Алла разы болсын, сіздерге де елімізде тек тыныштық болсын, халқым бақытты болсын. Халқының арасында пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям сүннетімен өмір сүреміз деген момин мұсылмандар көбейсін. Рахмет сізге. Амин, рахмет. Сансызбай аға, қорытынды сөздеріңіз айтыңыз. Қорытынды жаңағы нәрсе, Алланың алдындағы халал қылған нәрсені ең жек көрген бұл талақ дейді. Ажырасу. Талақ сөзі айтылғанда аршы титірейді дейді Алланың басшылығы. Бір мемлекеттің титіреуге әрекет қылшы, қайсы мемлекет болсын мойныңды жұлып алады. Сондықтан бұл нәрсеге ажырасуға бармау керек. Ең болмай қалған жағдайда, Құдай сақтасын, мынау дінді мойындамаса, Құранды лақтырса, екінші ата анаңды қорласа, Құдай сақтасын әйелің, үшінші мынау көзіңе шөп салса, осындай жағдайда ғана, қанша батыр болса да жауға салма жалғызды, қанша сұлу болса да қойның алма арсызды. Ал басқа жағдайда ол нәрсеге бармау керек жаңағы. Бәрекелді. Тамақ іспей алмай қалды, шай қайната алмай қалды. Оның бәрі үйренеді иншалла, оның бәрі үйренеді. Жаңа кейбір мінездерін қабылдамасаң, оның ақырын қарасаң тағы бір жақсы мінезі бар деген келеді. Бәрекелді. Рахмет аға, уақытымыз өз мәресіне жетті. Біз тағы да ол тақырыпты әлі де көтеретін боламыз, Құдай қаласа. Ал енді құрметті телекөрермендер, Алла тағала Құранда сондай-ақ әйелдеріңізбен жақсы қарым-қатынаста болыңыздар. Тіпті әйелдеріңіздің жақтырмаған қасиеттерінде Алла тағала көптеген хайырлар жасап қойған болуы мүмкін деген екен. Ал енді соңғы сөзімізді Серікқали ақын ағамыздың мына бір сөздерімен аяқтамақпыз. Көктем келіп көркейтсе де маңайын, көріп жүрміз өкпешілдің талайын, өшігуді қояйықшы өзгеге, кешірімді болайықшы ағайын.